Жаңа асфальттың жұлым-жұлымы шыққан. Құрылысы 5 жылға созылып, 6 ай бұрын ғана ашылған Алтын Орда базарының маңындағы көпірдің жолы толық аяқталмай бөлініп жатыр. Сапасысын көтермейтін асфальтты видеоға түсірген жүргізушілер мердігер компанияның жауапсыздығына наразы. Халықтың шағымынан кейін Қазавтожол өкілдері эстакадаға алып ұшып жетіп, жөндеу жұмыстарына кірісті. Байбалам салуға негіз жоқ деген олар ауқымды жоба қыркүйек айында толық аяқталатынын жеткізді. Толығырақ әріптесім Сымбат Қалымбекұлы айтып берсін. Алтын Орда базарының маңындағы жол айрық 6 ай бұрын пайдалануға берілген еді. Алайда жаңа жолдың сапасы жылға жетпей сынға ілікті. Көпірдің үстіндегі асфальттың мінекей көріп тұрсыздар жұлым-жұлымы шыққан. Кедір бұдыр жолдан жүйкесі жұқарған жүргізушілер эстакада толық аяқталмай тым асығыс ашылған деп ашынады. Көптен күткен жолдың сыйқы осы деп шағымданған тұрғындардың видеосы да әлеуметтік желіге тарап кетті. Алтын Орда мосты құрылысы бақандай 5 жылға созылып 10 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінген айналма жолдың тез тозуы жүргізушілердің ашуын туғызды. Қанша машина жүріп отыр жолда? Дұрыс емес. Қадағай құрыды, дөңгелек жарылып отыр. Машина жолдан құрыды. Қанша жолдың несі жоқ та дұрыс емес. Мос ашты, ол толқы не оның? Дым пайдасы жоқ мостың, дұрыс жолда жаман. Желде ескен көріністен кейін эстакадаға алып шығып жеткен Қазавтожолдың өкілдері көпірдегі тас жолдың үстіңгі қабаты әлі төселмеген деп отыр. Байбалам салуға еш негіз жоқ деген жолға жауапты ұлттық компания ауқымды жобаның жұмысы күзде толық аяқталады деп сендірді. Эстакаданың үстінде көрсеңіздер бір жерде ғана бар. Оны жасаймыз ғой. Біз әлі бітірген жоқпыз проектті. 4 километрден сау керек асфальт бетон шыма деген сол ғана қалды. И обустройство территории, на освещение, сосын на пешеходный переходтың үстіне полигональный крышаны жабу керек. Басқа тағы жұмыстар, енді тротуарлар бар, съезі бар. Қалған жұмыстар енді сентябрьде бітеді. Асыл Арман тұрғын үй кешеніне кіріп шығатын көпір құрылысы да қазір тоқтап тұр. Жоба бойынша Кемертоған мен Райымбек ауылдарының жанынан екі жол үсті өткелі де салыну керек. Дегенмен бұл жұмыстарды қай мердігер компания атқаратыны әзірге белгісіз. Құрылыс материалдарының қымбаттағанын алға тартқан Қазавтожол өкілдері жобалық сметалық құжатты қазіргі бағамен қайта жасап жатқандарын жеткізді. Сымбат Ғалымбекұлы, Алмас Әбдешев, КТК, Алматы облысы.